ертеде қазақ даласы борандар мен аңызақтардан, жұттар мен қасқырлар мекен ететін. Қазақ даласы төбелерден тұратын, әр төбенің баурайында тілін жалаңдатып жұт жортатын, қамшыдай суырылып боран соғатын, әр төбенің бауырында қасқырлар жататын. Қазақтың осындай төбелерінің бірінде Отамал деген қойшы өмір сүріпті деп басталатын қазақ әдебиетінің шедеврі деп айтсақ артық айтқанымыз емес, ол Тобық Жармағамбетовтің Отамалы әңгімесі. Ендеше құрметті көрермен, біз бүгінгі әңгімемізді осы Отамалы әңгімесіне арнайтын боламыз. Әуелі Омар ағасына осындай сұрақ. Жалпы біз мына Отамалы шығармасын қарайтын болсақ, қазақ әдебиетінде осы әңгіме туралы көп айтылады қоймаған байқаймыз. Бірақ енді әуелі кіріспесінен қарап отырып, бұл әңгіменің тіпті бір әңгіме емес, сөз емес, музыка сияқты қабылданады. Поэтикасы өте мықты шығарма. Осы шығарманы тоқталып кетсеңіз, поэтикалық ерекшелігін әуелі. Бұл шығарманың поэтикасы маған мына Майн Рид жазған мына үндістер бар ғой. Сол үндістер тайпаларының, үндіс тайпаларының көсемдерінің, сол үндіс тайпаларының сөз саптауларын есіме түсіреді. Біз бала кезімізде көріп өскен үндістер туралы шым-шытырық, қиял ғажайып, батырлыққа, ерлікке толы фильмдерде Американың байырғы тұрғындары үндістердің сөз саптауы мен өзімнің көз алдыма келеді. Осы Тобық Жармағамбетовтың Отамалы повесін оқып отырып. Шынымен де осы үндістер мен қазақтардың ұқсастығы туралы қазіргі кезде көптеген зерттеулер жүріп жатыр. Оны болашақта ғылым оны дәлелдей жатар. Мәселе онда да емес, мәселе бұлардың ұқсастықтарында, дүниетаным ұқсастықтарында. Үндістер де, қазақтар да, бұлар табиғаттың төл балалары. Бұл осындай сөз саптау, бұл табиғаттың көзге көрінбейтін тылсым сырлары мен етене болған адамдардың ғана аузынан шығады екен. Осылай сөз саптау, яғни ызыңдаған желмен сөйлесу, жапырақтардың тілін білу, аң құстардың тілін білу, жұлдыздармен сөйлесу, ай мен күнмен сөйлесу, бұның барлығы бір мифтік, поэтикалық бір стиль туғызады. Сондықтан Тобық Жармағамбетов сол ежелден сақталып қалған Отамалы туралы аңыздың өзегіне кіру үшін өзі де сол поэтикалық халге түскен бе деп ойлаймын. Сондықтан өйткені бұндай табиғатпен етене, табиғаттың төл баласы болып өмір сүрген қазақтың сол кездегі аңызын ашудың басқа жолы жоқ еді Тобық Жармағамбетов үшін. Сондан ол кісі бұған саналы түрде осындай поэтиканы таңдап алған деп мен ойлаймын. Жақсы, жаңа Америка дегеннен шығады. Жалпы Отамалы осы әңгімесінің сюжеттік желісін қарап отыратын болсақ, Отамал деген қойшы далада қалып 5 күн бойы боранмен алысады. Осы 5 қонақ деген ұғым осыдан шыққан деп түсіндіріп кететін бар соңында. Осы Америка әдебиетіндегі бір көрнекті жазушы Эрнест Хемингуэйдің «Шал мен теңіз» повесіне де ұқсататын жерлер бар сияқты. Осы шығарма ұқсас па әлде бөлек құрылымдарын қалай ойлайсыз? Бұл жерде ол әдегенде бір қарағанда ұқсас сияқты. Екеуінде де табиғат стихиясымен алысқан екі кейіпкер, екі герой, екі қаһарман. Шал мен теңіздегі негізгі идеясы ол адамды дейді, өлтіріп тастауға болады дейді, бірақ жеңу мүмкін емес дейді. Ал бұл жерде, ал Тобықтың Отамалысында басқа идея негізінен, басқа мақсат қойылғанда шығарманың. Бұндағы бұрынғы қазақтың дүниеге деген көзқарасы, сол дүниеде жаратылған тіршілік иелеріне деген көзқарасы, сол тіршілік иелеріне деген қазақтың махаббаты, сол тіршілік иелерінен, сол өзі бағып жүрген қойлардан, қоймен етене болып кеткен, олардан өзін айырып қараймайтын, оларды да өзінде бір табиғаттың бір
төл балалары деп есептейтін қазақтың төл дүниетанымы туралы бұл жерде әңгіме болғанда. Және бұл жерде біреулер айтып отқандай капиталистік қатынастарға тән еңбекті жатсыну, өзі істеп жүрген жұмысты жатсыну деген мүлдем жоқ, байқайсыз ба? Бұл жерде отамалы ол алдына салып бағып жүрген қойларды ол байдың малы деп қарамайды. Оған ол табиғаттың бір жаратылысы, табиғаттың бір төл баласы, және сол табиғаттың жаратылысына бір шафағатпен қарайды, мейіріммен қарайды, махаббатпен қарайды. Және ол қойлар сол отамалының өзінің жан дүниесімен бірге астасып кеткен. Оларға деген қиянат, отамалының өзіне деген қиянат, өзінің жанына деген қиянат. Сондан Абай айтады ғой, адамның жаңағы үш дұшпаны бар. Бірінші жалқаулық, надандық, екінші жалқаулық, үшінші залымдық дейді. Осылардың емі дейді, емі. Ол халақына махаббат, яғни жаратушыға деген махаббат, және халық ғаламға деген шафқат, яғни жаратылған ғаламға деген шафағат дейді. Яғни мейірім, көмек қолын созу дейді. Сондықтан бұл жердегі отамалының ең басты қасиеті, қойшының ең басты қасиеті. Бұнда иман мықты да бұнда. Иман дегеніміз сонда бұл мынау қоршаған ортамен гармонияда өмір сүре білу. Сонда Олжас Сүлейменов біздің бір шығармасында айтады ғой, орыстар келді тайгаға дейді. Сөйтіп олар тайганы отай бастады дейді, ағаштарын қирата бастады дейді. Сонда олар айтты, біз сендерге цивилизация келдік, біз сендерге мәдениет әкелдік дейді. Жоқ, шын мәнінде дейді. Ол сол тайганың дейді ағашын шауып жатқан орыстар дейді, аң құсын есепсіз қырып жатқан орыстар, олар шын мәнінде тайганың тұрғындарының көзінде олар варвар еді дейді, жабайы еді дейді. Ал кім мәдениетті дегенде сол тайганың ішінде өмір сүретін, әрбір жапырақтың, әрбір құстың тілін білетін, ауа райын бақсыдай бағып отырған, тамыршыдай дөп басып отырған сол тайганың тұрғыны мәдениетті еді дейді бір шығармасында. Сондан мынау бұл жердегі подтекст, яғни астарлы текстте отамал арқылы жалпы тобық қазақ даласында қандай мәдениет болғандығын, біз қандай мәдениетті жоғалтып алғандығымыз туралы айтылады. Бұл енді керемет мынау табиғатпен үндескен, табиғатпен етене, жаңағы өзін табиғаттан бөліп алып қарамайтын, сол өзін бір табиғаттың бір бөлшегі ретінде сезінетін дүниетанымға қазір бүкіл әлем жабылып жете алмай жатыр да. Қазіргі кездегі мынау батыстағы жасылдар қозғалысы, батыстағы экологиялық қозғалыстар, осылардың барлығы жете алмай жатқан нәрсесіне біздің бабаларымыз сол ракурста, сол режимде өмір сүргенін біз әйгілеу үшін жазғанда бұл шығарманы. Енді осы шығарманың өзінде айтатын бір тобы ол даланың баласы еді. Бұл енді біз қарайтын болсақ, мына 20 ғасырға үлкен мәдениеттер жетті дейді. Осы мәдениеттің көшпелі мәдениет еді дейді. Бірақ өкінішке орай технократтық мәдениеттің келуімен орай көшпелі мәдениет тізе бүкті деп өз күшін жойды деп айтады. Бірақ бір қызығы қазіргі кезде мына көшпелі мәдениетке деген қызығушылықтың артып бара жатқаны байқалады. Осының дәлелдері қандай ба? Бұл жерде мынау француз постмодернистері, Деррида, Мишель Фуко, басқа да постмодернистер қазір көшпелілер философиясы деген нәрсені қатты қолға алып жатыр. Шын мәніндегі көшпелілік дегеніміз ол үлкен мәдениет, үлкен жетістік. Неге? Өйткені көшпелі адам осы өмірге өзінің қонақ екендігін білетін адам. Ешқашанда бұл өзі өмір сүріп отқан ортаны жараламайды, оған қиянат жасамайды, және оған ешқандай бір зиянын тигізбейді. Ол өзінің көшпелілік, ол қазір батыстың уағыздап жүрген көшпелілік философиясы біздің исламның да негізінде жатыр. Пайғамбарымыз айтады екен, сендер бұл өмірге сырттан келген бір жолаушы сияқты өмір сүріңдер. Ешқашанда бұл өмірге байланбаңдар. Негізгі бүкіл зұлымдық, қазіргі мына батыс дейміз бе, мына технократтық технологияның да ең үлкен зұлымдық бұл осы өмірге деген жекеменшіктік көзқарас. Бұл менің жерім, бұл менің вотчинам, менікі деген ұғымдар, бұлар табиғатты қиратуға,
өзен көлдерді жаңағы ластауға, экосистеманы бұзуға алып келіп жатқанын қазіргі кезде адамзат сезіп отыр. Сондан сол көшпелілер философия дегеніміз, Тыныштықбек айтады ғой, адамның өзі өмірі көшуден тұрады дейді. Адам бірінші дейді, ол лахул махфуздан адам еркектің беліне көшеді екен, адамның рухы. Одан еркектің белінен ананың жатырына көшеді дейді. Ананың жатырында 9 ай 10 күн болып, одан бұл жарық дүниеге шығады дейді. Жарық дүниеден ол барзақ әлеміне көшеді. Барзақ әлемінен ол мәңгілікке, ахирет әлеміне көшеді дейді. Содан біз өзі жалпы адамның табиғаты көшпелі, сөзсіз бе? Сонда бұны не дегенде Шәкәрім айтады ғой, көш дейді, қимылдамаған нәрсе көшпейді дейді. Қимылдамаған нәрсе көшпейді, көшпеген нәрсе өспейді дейді. Сонда біздің рухымыздың өсуінің өзі бұл көшпелілікке байланысты. Сонда қазіргі постмодернистердің айтып отқаны адам дейді. Хайдерде де бар, әр жерде өз үйінде сезіну керек дейді. Сонда ол өз үйінде сезіну деген не дейміз? Яғни мынау әлемнің әр түкпірінде планетарлық сана деген ұғымдар келіп жатыр қазіргі кезде. Сол мына бір қазіргі кездегі пайда болған көп қайшылықты шешетін осы көшпелілер философиясы. Бұл жаңа сатыда, жаңа трансформацияда қазір осы келіп жатыр. Ол көшпелілікті тек қана біз немен өлшедік қой? Мына шаруашылық типпен, шаруашылық орайында. Ал бұл жерде енді бұл метафизикалық деңгейде, менталды деңгейдегі көшпелілік қазіргі кезде дүниеге келіп жатыр. Сондан шын мәніндегі осы адамға қиянат жасамау философиясы, адамға емес, бүкіл тіршілік ғаламға. Сондан Алла Тағала тарапынан, жаратушы тарапынан бізге екі нәрсе бұйырылған екен. Біреуі тағзим дейді. Фи әмри иллах дейді. Яғни Алланың әміріне мойынсыну. Екіншісі шафағат фи халық иллах дейді. Яғни Алланың жаратылғандарына шафағатты болу. Сонда Абай да осыны айтып отыр. Сонда қарасаңыздар, біздің бабаларымыздың иманды болғаны, біздің ислам дінінің қазақ даласында керемет өркен жайғандығы, ол бабаларымыздың керемет білімділігінен емес екен. Олардың жүрегінің тазалығынан, олардың жүрегіндегі мына дүниеге деген махаббаттың жоқтығынан екен. Дүниеге байланып қалу. Ал мына жердегі жаңағы мал ашу, жан ашу тұрғысында емес, отамалының қойларға деген қатынасы. Әр қозы өлген кезде қойына салып. Оны жаңағы оның жүрегіндегі ерекше бір махаббат. Ол иман. Мысалы Абай айтады ғой өзі, махаббат, арлылық, әділет пен үй жолдасының қабірден әрі өткенді дейді. Сонда мына біз махаббатты ойлаймыз, тек қана мына қыз бен жігіттің арасында ғана. Жоқ, махаббат дегеніміз Абай айтады ғой, халық ғаламға, мына жаратылған әлемге махаббат, біз махаббатпен қарауымыз керек. Сонда Абай айтады ғой, өзінің 44-ші сөзінде ғой, бұл махаббат әділет сезімнің дейді. Араласпайтын жер жоқ дейді. Ал бай отамалын жұмсап отқан. Жапан. Атында дей қойған Жапан деп. Неге? Өйткені Жапан дегенім жаңа елсіз, түссіз өзі. Жапан түз, яғни не? Оның жаңағы рухани денесі, рухани әлемі игерілмеген бай, сөзсіз бе? Оның қатынасы, қойға деген қатынасы капиталистік қатынас, сөзсіз бе? Капиталистік қатынас. Яғни көбірек жұмсап, көбірек аз ақша төлеп, көбірек пайда табу. Ал отамалда ол капиталистік емес. Онда адамшылыққа негізделген, табиғатпен үндесуге негізделген қатынаста. Сонда бұл қазіргі кездегі біздің жаңағы қоғамда болатын капиталистік қатынастардың жаңағы зардаптар туралы айтып отыр. Ол Жапан, шынында да біз Жапан түзге айналамыз. Яғни бұл капиталистік қатынастар, егер біз өзіміздің жаңағы жұмысымызға тек қана пайда табу тұрғысынан қарайтын болсақ, бұл бізді шөлге айналдырады, Жапан түзге айналдырады. Еңбек қатынасын өзгерту керек дейсіз. Яғни біздің қазіргі кездегі мына батыстың менеджментінің маркетингінде айтып отыр ғой, осы өздерінің жұмыстарыңа махаббатпен қараңдар дейді. Махаббатпен қараған кезде ғана жетістікке жетесіздер деп жатыр. Сондан мынау сол
кезінде революция орнатамыз деген кезде жаңағы таптық көзқарас керек болды бізге. Бай мен кедейдің арасындағы қайшылық. Ол бізде жоқ. Неге? Өйткені әрбір кедей өзінің ағасын, бай ағасын малын бағып жүрген, ол оны байдың малы деп есептемеген ғой. Ол менің малым деп есептеген сөз бе? Яғни менің деген не сөз? Бұл жерде эгоизм емес, сол малмен өзін жаңағыдай астасып кеткен сөз бе? Соған деген махаббатпен қараған. Ана Абайдың Оспанның Жидебайдағы үйінде Абай енді кімге үйленгеннен кейін, әмеңгерлікпен Еркежанға. Сол үйге келгеннен кейін, мол дәулетке ие болғаннан кейін күнде жаңағыдай қонақ келеді, күнде бір қойын сойып жейді екен жаңағы. Күнде бір мал сойып. Соны Шәукімбай деген жаңағы Оспанның үйінде жүрген күтушісі, өмір бойы адал болған, өзі бір әпенділеу кісі болса керек екен, жаңағы өмір бойы далада жатады екен жаңағыдай. Ошағын алып, сол күлге текемет төсеп, жаңағы соның үстіне ұйықтайды екен, қыс жаз. Сол айтады екен ғой. Мынау Абай бәле болды. Басы қазандай болып, бүкіл малымызды сойып бітіретін болды. Бүкіл менің малымды сойып бітіретін болды. Ең құрмасы өзінің қолынан балта қайрап беруде келмейді деп айтады дейді. Сонда Абайға жеткен кезде Абай айтты дейді, мынау дұрыс айтып отыр дейді. Ол яғни шын мәнінде еңбек соныкі деп айтты дейді. Сонда қазақ айтады ғой, малды баққанға сойғыз, отынды жаңағы жиғанға жаққыз дейді. Сонда әрбір нәрсенің қадірін білетін, әрбір нәрсеге жаңағыдай прагматикалық тұрғыда қарайтын, сондай бір жаңағы көкті жұлма, көктей соласын, суға сарма, яғни жаңағыдай жаман болады, қарағайды кессең жаңағыдай қарың сынады деген сияқты үлкен мәдениет болған. Сол мәдениетті жоқтап отыр тобық. Ал революция, сол қазақтың сол экосистемасын бұзды, түсі. Сол қазақтың дүниетанымының да бұзылуы содан. Сонда Оралхан айтады ғой өз шығармаларында. Табиғатты тонау, шіркін адамдар білседі дейді. Табиғатты тонау адамның жан дүниесін тонау екендігін адамдар бір сәтке сезсе еді дейді. Сонда қазіргі батыс осыған келіп жатыр. Сонда батыстың адамдары біздің мына жұмақтай жерімізге келген кезде қолдарына жаңағыдай қапшық алып, жаңағы мусор жинайды екен де, азық. А біздікілер отырған жерінен ластап шашып кетеді екен де. Екі көз. Сонда батыс осыған келді қазір. Мына табиғатқа шафағатпен қарау керек екен. Өйткені табиғатпен шафағатпен қарау, ол өзінің жаныңа шафағатпен қарау. Ол осы экосистеманы, осы планетаны сақтап қалудың жалғыз жолы екендігіне қазір батыс жетті. Тамаша. Ендеше осындай тамаша сұхбатыңызға рахмет етеміз. Жақсы.